торт керемет дәмді болып шықты. Шын мәнісінде өте нәзік сондай дәмді. Мына қоржындарын қарасаңыздар, кескен кезде сондай жұп жұмсақ. Міндетті түрде дайындауға кеңес беремін сіздерге. Алдымен құрғақ ингредиенттерді араластырып аламыз. Ұнға қопсытқыш қосамыз. Ас содасы, корицамыз. Жақсылап араластырамыз. Қазір бұны жұмыртқалы қоспамызға қосамыз. Енді осы қанттың үстіне 4 жұмыртқамызды саламыз. Көпіргенше миксерлеп, жақсылап араластырамыз. 7 минуттай қатты аппақ болып көпіргенше араластырдық. Енді осының үстіне сұйық майды қосамыз. Және де жұмсақ сары май. Оны да жақсылап араластырамыз 2 минуттай. Содан соң жаңағы құрғақ ингредиенттерімізді қосамыз. Барлығын бірден қоспаймыз. 2-ге бөліп, араластырып отырып қосамыз. Енді осы массамызға грек жаңғағын қосамыз. Және де ұсақ түркіден өткізілген біздің сәбізіміз. Осының барлығын осындай күрекшемен араластырамыз, немесе қасықпен. Осылай бір келкі болғанға шейін араластырамыз. Кейін бір апельсиннің цездрасын салып, тағы да осылай күрекшемен араластырамыз. Қамырымыз дайын. Енді бұл қамырды 3-ке бөліп, 3 корж қылып пісіреміз. Осындай пергамент қағаздарына формамызды салып, жанын сары маймен жақпайым, бірден 3-ке бөліп осы қамырымызды пісіретін боламыз. Қамырын тепетен 3 бөлікке бөлдім. Енді осыны духовкада 180 градуста 20-30 минуттай ұстап пісіреміз. Де ровно 30 минут өтті. Енді ашып қараймыз. Ағаш таяқшамен тексереміз. Таяқшамыз өте құрғақ болып шығу керек. Және де осы үстін басқан кезде жұп жұмсақ болады. Біздің қоржындарымыз пісті. Біздің қоржындарымызды формадан шығардық. Енді осындай решеткада міндетті түрде 1,5-2 сағаттай суытамыз. Қатымыздың кремін жасаймыз. Ол үшін салқын клейді жақсылап миксерлейміз. Кішкене қоюлана бастаған кезде қант ұнтағын салып, миксерлеуді жалғастырамыз. Енді дайын болған кремімізді кондитер мешогына құямыз. Суып тұрған қоржындарға жағамыз. Енді біздің соңғы қоржымыз. Біздің тортымыз дайын, бірақ біз 1-2 сағатқа тоңазытқышқа қойып қойымыз керек. Кремі сіңуі керек қоржындарға. Холодильниктен тортымызды шығарып, әсемдеуге кірісеміз. Мен ортасында кремді көп болғанын жақсы көремін, сол себептен жандарын креммен жапқан жоқпын. Бірақ әсемдеу өздеріңіздің қалауларыңызша. Мен осылай лимонның цедрасымен және де шоколад күштен өткізіп әсемдеймін. Міне, тортымызды осылай әсемдедік. Енді ортасын қазір кесіп көрсетемін. Тортты кескеннен қоржындар өте нәзік екені көрініп тұр. Бірден жұп жұмсақ болып кесіліп жатыр. Торт керемет дәмді болып шықты. Шын мәнісінде өте нәзік сондай дәмді. Мына қоржындарын қарасаңыздар, кескен кезде сондай жұп жұмсақ. Міндетті түрде дайындауға кеңес беремін сіздерге. Өйткені бұл сәбізді торттың ең идеалды, ең керемет рецептісі. Одан да керемет рецепті таппайсыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де комментарияға бөлісіңіздер. Бұл торта сәбіздің дәмі мүлдем сезілмейді. Керісінше апельсиннің дәмі айқын сезіледі. Сол себептен өте дәмді көрінеді. Міндетті түрде дайындауға кеңес беремін. Менің каналымның дамуына үлес қосу үшін лайк басып және де тіркелулеріңізді ұмытпаңыздар.
сіздермен болған Гүлжанат.